Жалпы ислам шариаты әйелдердің өзіндік мәселесін талқылағандай ер азаматтарға да келтіріп отыр. Өткенде үйде отырған уақытымда бір келіншек келіп өзінің уәжін айтып жатырды. Жалпы қорсақ көтеріп тастап қойған, содан кейін Алла Тағала перзет нәсіп қылмады. Сол себепті күйеуім мені тастап кетті дейді. Осындай жағдайда не дейміз? Осы ғұламаларымыз қалай келтіреді? Бірінші жол. Еркек басқа әйелдермен зина жасап, харам жолға кіріп кетуі керек. Бұл шешімнің тұрған біткені сол адамға зиян бер. Ең әуелі өзінің ар-намысы қиналады, өзі екі жүзді болып қалады және кешіруге мәжбүр болады. Сосын отбасына, перзенттеріне оларда қайғы қасіретте қалады, қиындықта қалады. Және де қоғамға ол адамның өте көп зияны тиеді, зинақор адамдардың. Жалпы әйелі перзент көтермей, немесе әйелі ауру болған жағдайларда. Екінші жол. Үмітпенен бір жастыққа бас қойған әйелін, бала-шағасын тастап, әйелі ауырып қалған жағдайда, немесе 3-4 баладан кейін бала тумай қоятындай мәселеге кетіп қалса, жалпы күйеуінің қызметін жасау мәселелері аздап азайып қалса, осы жағдайларда екінші топтағы еркектер отбасын тастап кетіп қалады. Бұл да дұрыс емес мәселе, себебі осылай тастап кету бала-шағаның да тағдырына өте үлкен сабақ болады. Себебі көпшілік қыздардан тұрмысқа шықпай жүрген қыздармен дұрыстап жақыннан негізгі мәселесін түсінетін болсаңыз, менің әкем болған, әкем шешемді тастап кеткен, ертең мен де тұрмысқа шыққаннан кейін күйеуім мені қорлап тастап кетуін қаламаймын. Анам 4 бала мен бізді 4 бала болдық, бізді қиналып бақты, тұрмысқа шыға алмады, денсаулығы болмады. Біз оқудың орнына әр жерде бір арба сүйреп, шай сатып, нан сатып, күн көріп осы халге жетіп отырмыз деген адамдарды естіп жатамыз. Демек, бір еркектің кесірінен ол үйленуден, қыз тұрмысқа шығудан қорқып қалады. Сондықтан бұл ақымақтық дәрежелерге кетпеуіміз керек. Үшінші жол, ауру болған әйелімен немесе бала көтермеген әйелімен тастап кетпей, сонымен бірге Алладан берген бір сынақ қой деп сынаққа сабыр етіп шыдаса, Алла Тағаланың оған беретін мейірімі мол дейді ағайындар. Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.